юнус сүресі аса қамқор ерекше мейірімді алланың атымен бастаймын Әлиф ләм ра бұл хикметті кітаптың құранның аяттары өз іштеріңнен бір кісіге адамдарды алланың азабынан абайлат иман келдіргендерді раббыларыңның қасында олар үшін жоғары мәртебе барлығымен қуандыр деп хабарлағанымызға бұл адамдар таңырқай ма кәпірлер бұл әшкере сиқырлық деді раббыларың алла жер мен көкті алты күнде жаратты онан соң ғарыш үстінде үкім жүргізіп күллі істі меңгерді алланың рұқсатынсыз ешбір шапағатшы болмақ емес әне сол алла сендердің раббыларың оған құлшылық қылыңдар ғибрат алмайсыңдар ма барлығың алланың алдына қайтып барасыңдар алланың уағдасы хақ анығында ол күллі маұлқатты алғаш жаратады жоқтан бар етеді иман келтіргендерді және ізгі іс істегендерді әділдікпен сыйлау үшін қайта тірілтеді қарсы болғандықтары үшін кәпірлердің тозақтағы сусыны қатты қайнап тұрған су болады әрі оларға күйзелтуші азап бар алла күнді жарық айды сәулелі етіп жаратты жылдардың санын уақыттың есебін білулерің үшін айға бекеттер белгілеп қойды алла оларды хикметті шындықпен ғана жаратты білетін қауым үшін алла аяттарын ашық баяндайды расында күн мен түннің алмасып тұруында жер мен көктегі алла жаратқан нәрселерде алланың азабынан сақтанатын қауым үшін толып жатқан дәлелдер бар анығында бізбен жолығуды үміт етпейтін дүние тірлігіне ғана мәз болып сонымен көңілдері жайтапқандар, және біздің аяттарымыздан бейхабар қалғандар міне осылардың күнәларына бола барар орны тозақ расында иман келтіріп ізгі іс -эз істегендерді иманды болғандығы үшін раббылары іргесінен бұлақтар ағып жатқан мол ырысты жәннатқа жолдайды олардың жәннаттағы дұғасы уа раббымыз сен пәксің олардың ондағы амандасулары сізге есендік болсын олардың дұғаларының соңы барлық мақтау күллі ғаламның жаратушысы аллаға тән деу болады егер алла адам баласының жақсылықты асығып тілегеніндей жамандықты да тез берсе онда олардың ажалы жеткен болар еді алайда бізбен жолығуды үміт етпейтіндердің азғындығында мәңгіріп жүре берулеріне ерік береміз адамдарға бір зиян тисе олар оны айықтыруды тілеп жатса да тұрса да бізге дұға қылып жалбарынады олардан зиянды айықтырсақ сол зиянды айықтыруды тілеп жалбарынбағандай ақ жамандығымен кете береді шектен асқандардың қылығы өздеріне міне осындай ұнамды көрінеді сендерден бұрынғы қауымдарды золымдық істегендігі және пайғамбарлары келтірген айқын мұғжизаларға дәлелдерге сенбегендігі үшін жойдық біз күнәхар қауымды осылайша жазалаймыз содан кейін сендердің қандай іс істейтіндеріңді көру үшін олардың орнына сендерді жер жүзіне басшы етіп жібердік оларға біздің анық аяттарымыз оқылғанда бізбен жолығуды үміт етпейтіндер бұдан басқа бір құран келтір немесе мұны өзгерт дейді Эй мұхаммед өздігімнен өзгерте алмаймын мен тек өзіме келген уақиға ғана ілесемін мен расында раббыма қарсылық істесем әрине ұлы күннің қиямет күнінің азабынан қорқамын де егер алла қаласа сендерге оны құранды оқымас едім және алла да оны сендерге білдірмеседі. Одам одан бұрын көп өмірімді араларыңда өткіздім оны сонда да түсінбейсіңдер ме де аллаға жала жапқан немесе алланың аяттарын өтірікке шығарған адамнан залым өтер ме күнәһарлар әсте мақсатына жете алмайды олар аллаға шет келіп өздеріне пайда да зиян да жеткізбейтін нәрселерге шоқынып бұлар алланың қасында бізге шапағат қылады деседі Әй, мұхаммед оларға жер мен көкте алла білмейтін сондай шапағат қылатын нәрсе бар болып соны сендер аллаға айтып бермексіңдер ме дегейсің алла олардың қосқан серіктерінен пәкте жоғара. адамдар әсілі бір ғана үммет еді кейін олар алты бақан алауыз болды дін көбейді пұтқа шоқында. егер раббыңның алдын ала айтқан сөзі болмаса таласқан нәрселері туралы олардың арасына үкім шығарлар еді бұл дүниеде жаза берлер еді олар мекке елі не үшін оған мұхаммедке раббы жағынан бір мұғжиза түсірілмейді дейді сен оларға ғайыпты білу тек алланың ісі сендер күте тұрыңдар мен де сендермен бірге күтемін деп айт адамдарға бір зиян тигеннен кейін рахметімізді таттырсақ олар сол кезде аяттарымызға айлы шарғы істетуге мойындамауға ұрынады «Эй, мұхаммед алланың жазалауы өте тезде, анығында елшілеріміз періштелеріміз айла шарғыларыңды жазып тұрады алла сендерді құрлықта теңізде сапарлатады сендер отырған кеме жайлы бір желмен жылжып адамдар онымен масаттана мәз болып бара жатқанда сұрапыл боран шығып тұс тұстан толқын кемедегілер толқын қоршауында қалдық деп ойлайды да бізді осыдан құтқарсаң өзіңе шүкір қылар едік деп алладан шын ниеттерімен тілек тілейді алла оларды құтқарғаннан кейін олар жер жүзінде орынсыз бұзықтық істейді Әй адамдар бұзықтықтарыңның зияны өздеріңе ғана тиеді дүние тіршілігінен уақыттық қызық көресіңдер де сонан соң алдымызға қайтып келесіңдер сонда істеген істеріңді айтып береміз анығында дүние тіршілігінің мысалы біз көктен жаудырған жаңбыр тәрізді жер жүзіндегі мал мен адам жейтін өсімдіктер араласа өніп өсіп жер жүзі құлпыра сәнденгенде жер иелері мол өнім алатын болдық деп ойлаған сәтте күндіз не түнде әміріміз келіп жер бетін өсімдіктері түбінен орылған ештеңе өнбегендей тақырға айналдырғаны сияқты ой жүгіртетін қауым үшін аяттарымызды осылайша тармақтап баяндаймыз алла амандық жайға жұмаққа шақырады және қалаған адамын тура жолға салады жақсы іс істегендерге жақсылық және артықшылық бар олардың жүздері тозаң басып қараймайды және одан қорлану белгісі байқалмайды әне солар жәннаттық болып олар онда мәңгі тұрады жамандық істегендерге жамандығына тек жаза беріледі беттеріне қорлық белгісі түседі беттері қараңғы түннің бір түнегі қаптап алғандай қарайып кетеді Ешкімде оларды алланың азабынан құтқара алмайды әне солар тозақтық олар онда мәңгі қалады. сол күнде қияметте олардың барлығын жоямыз онан соң мүшіріктерге сендер де аллаға қосқан серіктерің де өз орындарыңда тұрыңдар дейміз олардың арасын айырамыз олардың серіктері аллаға теңеп табынған пұттары айтады сендер бізге табынбаған едіңдер ғой сендер мен біздің арамызға алла куә болуға жеткілікті сендердің табынғандарыңнан мүлде хабарымыз жоқ деп осы кезде әр адам істеген істері үстінде сыналады олар нағыз иесі алланың құзырына қайтарылады ал олардың шын пана болады деген жасанды нәрселері олардан аулақ қалады Әй, мұхаммед сендерге аспаннан жерден кім ризық береді есту көру қабілеттеріңді кім басқарады өліден тіріні тіріден өліні кім шығарады әрбір кім игереді десең олар дереу алла дейді ендеше алладан қорықпайсыңдар ма де нағыз жаратушыларың әне сол алла ақиқат болмаған жерде адасудан басқа не бар қалайша ақиқаттан таясыңдар әне сондай бұзақылық істерге раббыңның үкімі лайық болады олар әсте иман келтірмейді Әй, мұхаммед оларға аллаға теңеген серіктеріңнің болмыстарды жоқтан жаратып онан соң өлтіріп қайта тірілте алатыны бар ма алла болмыстарды жоқтан жаратып сонан соң тірілте алады сендер ақиқаттан қалай бұрылып барасыңдар де серіктеріңнің тура жолға салатыны бар ма де алла дұрыс жолға салат, сонда дұрыс жолға салатынға бойысыну лазым ба әлде өзі хақ жолға жетелей алмайтын керісінше басқалардың жетелеуіне мұқтаж біреуге бойұсыну лазым ба сендерге не болған а трісүкім де. олардың көбі ойға жорамалға негізделеді ой деген шындықтың қасында түкке тұрмайды шынында алла олардың қылықтарын әбден біледі бұл құран алладан басқа біреудікі деп жала жабуға болмайды құран бұрынғы түскен тәурат інжіл қатарлы кітаптарды растап алланың қарарларын ашық баяндайды оның күллі әлемнің раббы тарапынан келгендігінде шәк жоқ немесе олар құранды Мухаммед өзі ойдан шығарған дейме? ме ей Мухаммед, оларға егер шыншыл болсаңдар алладан басқа шақыра алатын кісілеріңді шақырып осындай бір сүре шығарып көріңдерші де олай емес олар құран ғылымына ақылы жетпей мағынасын түсіне алмай оны өтірікке ұйғарды олардан бұрынғы өткен қауымдар да оны пайғамбарын өтірікке жорған болатын залымдардың ақыр аяғы не болғанына қарашы. олардың ішінде құранға сенетіндер де сенбейтіндер де бар раббың бұзақыларды әбден біледі «Эй, мұхаммед егер олар сені өтірікші санаса менің ісім өзіме сендердің істерің өздеріңе менің ісімнен сендер аулақсыңдар сендердің істеріңнен мен де аулақпын деп айт оларға олардың ішінде саған құлақ салатындар да бар түсіне алмаса да саңырауларға естірте аласың ба Олардан саған барлап қарайтындар да бар көре алмаса да ондай көзсіздерді тура жолға сала аласың ба. Шынында алла адамдарға әділетсіздік істемейді адамдар өздеріне өздері зұлымдық істейді оларды жинайтын күні қиямет күні олар күндіз бір сағат дүниеде тұрғандай өз әрі танысады аллаға жолығуды қияметте тірілуді өтіріктеп, тура жолға түспегендер зиян тартады. оларға уәде қылған азаптың біразын саған көрсетсек те немесе сені дүниеден алсақ та олар біздің алдымызға жиналады онан соң алла олардың істеген істеріне айғақ болады әрбір үмметтің өз пайғамбары бар олар пайғамбарлары келген шақта өздеріне әділ үкім шығарылады оларға әділетсіздік істелмейді. олар егер шын айтсаңдар бұл уағдаларың қашан болады дейді ей мұхаммед оларға алланың қалауынсыз өзіме бір пайда не зиян келтіруге дәрменім жетпейді әрбір халықтың бір ажалы бар сол уақыты келгенде әсте кешіктірілмейді де ілгерілетілмейді деп айт сендерге алланың азабы түнде немесе күндіз келіп қалса айтыңдаршы күнәһарлар азаптың қайсысына асығар еді де алланың азабы келгенде оларға азап келгеннен кейін ғана оған сенесіңдер ме әлде қазір ме анығында азаптың келуіне асығып едіңдер Онан кейін ол залымдарға мәңгілік азап дәмін татыңдар істеген қылмыстарыңның ғана сазайын тартасыңдар деп айт олар сенен бұл шындық па деп сұрайды сен иә раббыма ант етемін оның хақтығы рас сендер одан қашып құтыла алмайсыңдар де өзіне зұлымдық істеген әрбір адам егер жер жүзіндегі барлық нәрсе өзінікі болса оны күнәсінің төлеуіне бере салар еді де азапты көргенде іштей өкінер еді олардың арасына әділдікпен үкім шығарылады зұлымдық істелмейді біліңдер расында жер мен көктегі барлық нәрсе алланікі алланың уәдесі хақ екенін біліңдер бірақ мұны олардың көбі білмейді ол тірілте де өлтіре алады сендер оның алдына қайтарыласыңдар Әй адамдар сендерге раббыларыңнан уағыз насихат ділдегі дертке шипа мұсылмандарға тура жол және рахмет ретінде құран келді Әй мұхаммед олар алланың кеңшілік нығметімен мархаматімен болған осыларға қуансын өйткені олардың жиған тергенінен сол қайырлы де алланың сендерге берген ризық несібесін арам адал деп бөлдіңдер айтыңдаршы сендерге алла рұқсат етті ме немесе аллаға жапқан жалаларың ба де аллаға өтірік жала жапқандар қиямет күні туралы не деп ойлайды анығында алла адамдарға мархабатты бірақ адамдардың көбі шүкірлік қылмайды Эй, мұхаммед сен қандай жағдайда болсаң да құранның қай жерін оқысаң да сендер қандай бір іс істесеңдер де онымен шұғылданып жатқандарыңда сендерді бақылап көріп тұрамыз аспан мен жердегі салмағы тозаңдай нәрсе де одан кіші не үлкен болсын алланың көңіл көзінен жасырылмайды олардың барлығы кітапта ашық жазылған біліп қойыңдар анығында алланың достарына қауіп қатер жоқ олар қайғы қасірет шекпейді де олар иман келтіргендер және тақуа болғандар. оларға бұл дүниеде де ақыретте де қуаныш бар алланың сөзі өзгермейді міне бұл зор бақыт Әй, мұхаммед олардың мүшіріктердің сөздері сені жабыр қатпасын. күллі үстемдік алланыкі ол барлығын естіп біліп тұруша. Естеріңде болсын жер мен көктегі барлық нәрсе жанды жансыздың барлығы Алланың иелігінде алланы қайырып қойып теңеген серіктеріне табынғандар неге сүйенбекші олар тек қиялға сүйенеді сандырақтайды ей адамзат алла сендердің демалуларың үшін түнді көрулерің үшін күндізді жаратты естейтін қауымға мұнда көптеген дәлелдер бар олар мүшріктер алланың баласы бар деді алла одан пәк оның мұқтажы жоқ жер мен көктегі барлық нәрсе алланың мүлкі осыған байланысты ешқандай дәлелдерің жоқ алла турасында өздерің білмегенді айтпақсыңдар ма Әй, мұхаммед анығында аллаға өтірік жала жабатындар құтыла алмайды де олар дүниеден аз күн ғана игіліктенеді онан соң біздің алдымызға қайтады ең соңында кәпір болғандықтары үшін оларды азапты жазаға жолықтырамыз Әй, мұхаммед оларға нухтың әңгімесін оқып бер өз заманында ол еліне былай деді Әй елім іштеріңде менің тұруым және алланың мен насихаттауым сендерге ауыр келген болса онда аллаға тәуекел еттім ал сендер және аллаға теңеген серіктерің болып жиылып маған істер істеріңді дайындап беріңдер істерің өздеріңе күңгірт болып қалмасын онан соң маған титтей де мұрсат бермей істейтіндеріңді істеп көріңдер егер сендер менің насихатымнан тайқысаңдар насихаттағаныма мен де сендерден ақы сұрағаным жоқ қой мен ақымды алладан сұраймын мен аллаға ұсынушылардан болуға бұйырылдым олар нуқты өтірікші деп мойындамады нухты және онымен кемеде бірге болғандарды құтқардық та оларды су апатына кеткендердің орнын бастырдық аяттарымызды өтірікке шығарғандарды суға батырдық ескерту берілгендердің ғақыбеті қандай болғанын көр нухтан кейін пайғамбарларды өз қауымына жібердік олар еліне ашық мұғжизалар келтірді бірақ бұрын өтірік деп нанбаған нәрселерге олар пайғамбар келгеннен кейін де иман келтірмеді шектен асқандардың жүрегін міне өстіп бітейміз олардан кейін мұса мен харунды Берғауынға және оның шонжарларына көптеген мен жібердік олар нән нәнсініп күнәлі қауым болды оларға біз жақтан ақиқат келгенде олар мынау расында көпе көрнеу сиқырлық деді мұса сендерге түскен ақиқатты сөйтіп айтасыңдар ма осы сиқыр ма сиқыршылар жеңіске жетпейді деді олар сендер ата бабаларымыздың дінінен тайдыруға әрі жер жүзінде мысырда екеуің салтанат құруға келдіңдер ме біз екеуіңе сенбейміз деді перғауын барлық білгір сиқыршыларды алдыма келтіріңдер деді сиқыршылар келгенде мұса лақтыратын нәрселеріңді лақтырыңдар деді олар лақтырғанда мұса сендердің көрсеткендерің сиқыр оны алла сөзсіз бұзады расында алла бұзақылардың ісіне жақ болмайды деді күнәһарлар жақтырмаса да алла ақиқатты өз сөзі арқылы дәлелдейді мұсаға өз қауымынан бәни Исраилдан бір топ адам перғауын мен оның шонжарларының Зиян кестігінен қауіптене тұрып иман келтірді перғауын шынында ол жерде өктемеді, шектен асқан еді мұса уа елім егер аллаға иман келтіріп бой ұсынған болсаңдар онда оған тәуекел етіңдер аллаға сүйеніңдер деді олар айтты аллаға тәуекел еттік Я, раббымыз бізді залым елмен сынай көрме бізді залым қауымнан мен құтқара көрдеп. біз мұса мен оның туысына елдерің үшін мысырда үй салыңдар үйлеріңді намаз орны қылып онда намаз оқыңдар және мүміндерге қуанышты хабар айтыңдар деп уақи бердік мұса айтты раббымыз расында перғауын мен оның шонжарларына дүние тұрмысында сән салтанат мал мүлік бердің раббымыз бұл адамдарды жолыңнан адастыру үшін бе олардың мал мүліктерін жоқ қыл көңілдерін қатайт өйткені олар қатты азапты көрмейінше иман келтірмейді екеулеріңнің тілектерің қабыл болды дін жолындағы үгіттеріңді жалғастыра беріңдер надандардың жолына ермеңдер деді алла Исраил елін теңізден өткізіп жібердік перғауын және оның қолы жауыздықпен оларды қуалады перғауын суға батуға айналғанда «Исраил ұрпақтары сенген құдайдан басқа ешбір құдай жоқтығына кәміл сендім мен де мұсылман болдым деді енді ғана иман айттың ба сен бұрын расында қарсыласқан бұзақы едің кейінгілерге ғибрат болу үшін бүгін сенің денеңді ғана жансыз түрде құтқарамыз шынында адамдардың көбі аяттарымыздан бейхабар делінді шынында Исраил ұрпақтарын перғауын жоғалғаннан кейін жақсы жерге орналастырдық оларға таза ризықтар бердік өздерін ғылым таурат келгенге дейін олар дінде қайшылықты болды раббың олардың талас тартыстары үстінде қиямет күні сөзсіз үкім шығарады егер біз саған түсірген кітапқа күдіктенсең сен ілгері кітап оқығандардан тәурат інжіл оқыған яхуди насаралардан сұра. шынында раббыңнан саған ақиқат құран келді Сондықтан әсте күдік күмәнд болма. сен әсте алланың аяттарын өтірікке шығарушылардан болма өйтсең зиян тартушылардан боласың алланың лағнетіне ұшырауға тиісті болғандар шынында иман келтірмейді оларға барлық мұғжизалар дәлелдер көрсетілсе де күйзелтуші азапты көргенге дейін олар иман келтірмейді юнус пайғамбардың елінен басқа азап апатын көріп иман келтірген бірде бір қала халқының келтірген иманы пайда бермеді тек қана юнус елі иман келтіргенде олардан дүние тіршілігінде қор азапты айықтырдық та белгілі мезетке дейін дүние тірлігінен пайдаландырдық егер раббың қаласа әрине жер жүзіндегі адамның бәрі иман келтірер еді сен адамдарды иман келтіруге мәжбүрлейсің бе алланың әмірінсіз ешкімнің иман келтіруі мүмкін емес ой жүгіртпейтіндерге алла азап береді Әй, мұхаммед жер мен көктегі нәрселерге қараңдар сенбейтін қауымға мұғжизалар мен ескертулер пайда бермейді олар өздерінен бұрын өткендердің басына келген апат күндерді ғана күтеді де Әй, мұхаммед онда сендер де күтіңдер мен де сендермен бірге зауал табуларыңды күтемін де. одан соң елшілерімізді иман келтіргендерді құтқарамыз осылайша мүміндерді құтқаруға міндеттіміз «Эй, мұхаммед Эй, адамдар менің дінімнен күдіктенсеңдер сендердің алладан басқа табынғандарыңа табынбаймын сендердің жандарыңды алатын аллаға ғана құлшылық етемін мен мүмін болуға ғана бұйырылдым де ей мұхаммед табандылықпен тура дінге бетте мүшіріктерден болма саған пайда да зиян да келтіре алмайтын алладан басқа нәрсеге ғибадат қылма олай істесең сөз жоқ залымдардың қатарында боласың егер алла саған бірер зиян келтірсе оны алладан басқа айықтырушы жоқ егер алла саған бірер жақсылық ұйғарса оның кеңшілік нығметін тойтарушы жоқ алла жақсылығын пенделерінен қалаған адамға береді алла аса жарылқаушы өте мейірімді уа мұхаммед ей адамдар сендерге раббыларыңнан хақ дін келді кім тура жолға түссе оның игілігі өзіне кім адасса оның зияны өзіне мен сендерге қорғаушы емеспін де өзіңе жіберілген уақи бойынша жүр алла бір үкім шығарғанға дейін сабыр ет алла ең әділ үкімгер